Алматы облысына қарасты Шенгелді ауылында орын алған жастар арасындағы қақтығыстан 29 жастағы жігіт көз жұмып, екіншісі сол жердегі ауруханалардың бірінің жансақтау бөлімінде жатыр. Ал сол азаматтарға оғатты делінген екі күдікті іздестірілуде. Осы оқиғадан кейін шешен ұлтының екі азаматы қазақ жігіттеріне оғатты деген ақпарат тарай салысымен, әлеуметтік желілерде бұл ұлтаралық қақтығыс деген сипат алды. Қайғылы жағдайдың болуына шын мәнінде қандай себептің болғанын анықтаймыз деп, өздерін ұлтшыл патриоттар деп атайтын бір топ азамат оқиға болған ауылға баруға жиналды. Кенчеге босанып, соны больницадан алып шыққан күні өлтірген, сондай жалпы. Қапшағай тас жолынан Шенгелді ауылына қарай түсетін жол қиылысы толығымен жол полициясының күзетуінде болып шықты. Бес комментарий. Сейчас придет приступ БДВД. Олар ауылға бөтен көліктерді кіргізбейтіндерін айтқанымен, нақты себебін түсіндіруден бас тартты. Алматыдан барған белсенділер мен ақпарат құралдарының өкілдері тәртіп сақшыларының тосқауылынан кейін ауылға жаяу түсуге мәжбүр болды. Бұл оққашқан 29 жастағы Мадияр Ақжолтаевтың отбасы. Мадияр отбасында кенже ұл. Осы ауылдың тіршілігіне сай ол да диханшылықпен айналысқан. Отау құрғанына 2 жыл болыпты. Тұңғышы перзентханадан шыға салысымен әкесіз қалды. Бүгінде 5 күндік сәби жан жарынан айрылған күйзеліске түскен анасымен бірге қайта ауруханада жатыр. Ал кенжесінің қазасына сене алмай отырған қарт атана айтарға сөзіміз істерге шарамыз жоқ деп көз жасына ерік берді. Мадияр Ақжолтаевтың туысқандары Алматыдан көңіл айтып келген бөтен кісілерді алғашында шаңырақтарына кіргізбеуге тырысты. Айтуларынша жергілікті полициялар мен әкімшілік қызметкерлері танымайтын азаматтармен сөйлеспеуге кеңес берген. Енді балалар қайтып атыр, енді үлкендер тыңдап сол еш уақытта енді анандай жамандыққа арада мынандай қақтығыс болып кетпесін деп бір әйел келіп кетінен бері айтып жатыр. Қанды оқиғада оқ қашқан екі азамат бір біріне жекжат отбасының балалары. Қазір аурухананың жансақтау бөлімінде жүрек тұсына қадалған оқ алынбай жатқан Бекмұқа Ерсайын қайтыс болған Мадияр Ақжолтаевтың әйелінің інісі. Ол 1993 жылы туған, қазір екінші курс студенті. Хал үстінде жатқан Бекмұқа Ерсайынмен тілдескен әкесі болған жағдайды баласының аузынан естіген. Айтуынша егістік басында отырған жігіттердің қасына көршілері Агузаев пен Агазаев келген. Оқ қашқан екеуді басқалардан бөлек сөйлесеміз деп алысқа шығарған. Сол жерде еш ұрыссыз, төбелессіз көліктерінен автомат алып шыққан екеу бірінші әуеге, артынша екеуіне қарата оқ жаудырыпты. Екеуін атып тастайды да, қалғандарын автоматпен ұстап тұрады, қалған қазақтардың балалары. Солар да айтады, соткаларыңды бәрін капоттың үстіне қойыңдар, түгел жинаңдар, кілет, мілет ештеңе қалдырмаңдар. Әкеңдер дейді ол. Соны түгел жинап алғанда аналар қашып кеткен ғой. Сонда аналарда не екі баланы больницаға жеткізетін көліктері де жоқ. Соны жаяу келіп больницаларға апарып болғанша бала жоқ. Оқ қашқандармен іздеуде жүрген азаматтардың туыстары балалар арасындағы даудың неден шыққанын болжай алмай отыр. Ал ауыл тұрғындарының кейбірі негізгі себеп егістік басындағы суға талас болуы мүмкін деп болжайды. Көп кісілердің айтысы бойынша суға тартқан екен. Суға тартқан, сол естігеннен не ұрмау керек, ұру керек, неге атпау керек деп айтылдың бәрі. Ол болмайды ғой. Қанды оқиға орнында сөзге келмей қайтыс болған Мадияр Ақжолтаевты жерлеу рәсімі өте салысымен ауыл жастары шешен азаматтарының отбасына барған. Тұрғындардың айтуынша жастар жағы алдыға түсіп, үлкендер басу айтып, бас аяғы 150 шақты тұрғын екі кештің арасында шуласып қалған. Жеті шешен отбасына барып, терезе сындырып, мінез көрсеткен жастар олардан іздеудегі туыстарын тауып берулерін талап еткен. Мадиярдың бала күннен бірге өскен досы Қанат шешен отбасына кіріп, судың да сұрауы барын айтқанымыз үшін бүгін жауапқа тартылудамыз дейді. Бізді шақырып жатқанда бізге кеше немен бұл шешендер кеше терезе сынды үй машина аударып соның несін біз ұштым. Ушеттан төлесінді біз соған Ал оқиғада қару қолданып адам өліміне себепкер болды деген күдікпен іздеуде жүрген 1984 жылы туған Арсен Агузаевтың отбасы ауыл тұрғындары келтірген материалдық залалды өтеп берулерін заң бойынша талап ететіндерін айтады. Оқиғадан кейін үштігейлі жоғалған Агузаевтың ағасы інісінің қайда кеткенінен бейхабармыз деп отыр.
Тут собрались люди в этот момент. Тура сол сәтте мен үйде жоқ едім. Мені менің мына әпкелерім болды. Көріп тұрғандарыңыздай терезелерді сындырып, көлігімді аударып тастаған. Шынымды айтсам, жігіттердің атысуына ненің себеп болғанын білмеймін. Бірақ бұрыннан ерегістің бар екенін естейтінмін. Інім қазір із-түссіз жоғалып кетті. Причина драки, драки. Оқиға бойынша Шенгелді ауылының ішкі істер басқармасы осыған дейін таратқан ақпаратқа алып қосарлары жоғын айтып, қоғам белсенділері журналистермен сөйлесуден бас тартты. Ал ауыл әкімі Ерғазы Қойлыбаев жұмыс бөлмесінің есігін ашпай қойды. Біздің алдымызда міне бір минут бұрын есікті жауып, әкім ашпай отыр. Ерғазы Қойлыбаев деген азамат. Алматыдан оқиғаның аққарасын анықтамаса да мән-жаймен толық танысуға барған азаматтар қарапайым халықпен тілдескеннен кейін түйген ойымен бөлісті. Сөз болып отырғаны меніңше шын мәнісінде осындай ұлтаралық жанжал. Байқалып отырғаны және қасақана әдейі осындай қылмыс жасаған, әдейі өлтірген қазір алғаш мәліметтер бойынша солай. Және ең сорақысы бұл жағдайда, бұл бірінші рет болып отырған осындай жағдай емес. Белсенділер Шенгелді ауылында шынымен де ұлтаралық мәселе шиеленісіп тұрғанын айтып, ендігі мақсат алдын алу жұмыстарына атсалысу деген түйінмен тарасты. Ал ішкі істер органдары қанды оқиға 4 күн өтсе де нақты ақпарат таратпай отыр.